Тараз қаласында Қазфосфат компаниясының минералды тыңайтқыштар шығаратын жаңа цехы іске қосылды. 500-ге жуық адамды жұмыспен қамтитын жаңа кәсіпорынның ашылуына индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі қатысты. Салтанатты шара республика күніне орайластырылған. Мемлекет басшының тапсырмасына сәйкес, ішкі нарықты минералды тыңайтқыштармен қамтамасыз ету қазір басты міндеттің бірі. Осының негізінде сырт елден келетін өнім көлемін азайту көзделген. 700 жобадай дайындап қойдық. 158 жобаны биыл іске қосамыз ба деді. Соның бір бөлігі міне бүгін біз ашып отырмыз. Жаңа цехта жылына 500 мың тонна амафос өндіріледі. Кәсіпорын минералды тыңайтқыштар өндірісінің жылдық қуаты 1 миллион тоннаға дейін артты. Жоба құны 72 миллиард теңге. Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің филиалдарында 7 мың адам жұмыс істейді. Жаңа өндіріс желісі іске қосылған соң тағы 500 жаңа жұмыс орны ашылды. 150 мың тоннасы Қазақстанға белгіленген, 350 мың тонна экспортқа жіберіледі. Осы екінші кезең салық жағынан қосымша 16 миллион долларға дейін өңірге салық жағынан көбейтіледі. Сонымен қатар отандық шаруаларды қолдау мақсатында кәсіпорын мен ауыл шаруашылығы министрлігі арасында амафос бағасын 2022-2024 жылдарға бекіту туралы меморандумға қол қойылды. Енді отандық ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері амафос өнімін арзан бағамен алады.